армысыз ағайын не құс емес не тышқан емес басқа тілден тікелей аударсаңыз ұшатын тышқан болып шығады сол жәндікке біздің қазекең жарғанат деген тылсым сырлы бір ат қойған екен яғни жарға жабысып тұрған қанат бүгін ырысбек дәбейдің жарғанат атты әңгімесін талдауға жиналдық үркерге автордың өзі ырысбек дәбей мен әдебиетші ә, болат ә, мүрсәлім ә, қонаққа келіп отыр қош келдіңіздер ырысбек осы ұмытпасам ә, сенің осы жарғанат деген әңгімен пандемия тура басталған кезде ә, жазылды содан кейін жұрттың барлығы бұл сол анау үндетті таратқан жарғанат екен деп жабылып оқыды бірақ сенің жарғанатың мүлдем басқа ой қайдан келді осы бір жарғанат туралы әңгімелер шығып жатқан кезде келді ме жоқ әлде арнайы бір зерттеп жүрген тақырыбың ба еді осы пандемия тарап карантин ә, жарияланған кезде yeah. жарғанат туралы да көп қытайдағы осы неге байланысты көп аңыздар тарап кетті ғой жарғанаттың етін жеген екен содан тараған деген өзім бұрын ойлап жүретінмін де ана біздегі жарғанаттың ұясына байланысты соны son жаңағы бизнеске салып ұясы бар екен деген секілді бір жағы енді халықтың бір әлеуметтік жағдайларын көрсететін нәрсе біз негізі сенің бір әңгімеңді талдауға жиналып отырмыз кейде бір әңгіме туралы ыыы ә, пәленбай материалдар жазылып жатады сын мақалалар жазылып жатады әдеби еңбектер ал енді біздің қазақ әдебиетінде жеке бір әңгімені талдаған шығармалар аз болады әкелеріміз айтатын әңгіме үлгісі бар Ө, осы тұрғыдан да қызықтырады мына мысал деген оқырманға ә, жақсы әсер етеді ғой сен мысалмен сөйлейсің бір мысалдарын тауып алып сөйлейсіңдме мен. Ө, ө. Ө, осы тақырыпқа қалай келдің әкелеріміз айтатын әңгіменің алғаш жазылу бірінші қазақ әдебиетінде жүргенде басталды ө, қазақ әдебиетінің бас редекторы ол кездегі жазушы ғам. жұмабай шаштайұлы осы қазақы дәстүрге осы ақсақалдық бір мектептер бар ғой бізде иә yeah. байланысты бір mm -hmm. ауылдағы сол ақсақалдардың әңгімесін бір жазуға тапсырма бердім mm -hmm. сол кезде сол ауылдағы кісілердің әңгімелері еске түсіп иә yeah. енді оны бір үндет, бір жазайын деген не болған жоқ басында жай бір номердің бір кезекті бір материал ретінде енді оны өзің ыыы ә... қаншалықты өз шығармаңа баға беретініңді білмеймін бірақ сенің басқа дүниелеріңнен гөрі осы ә, әкелеріміз айтатын әңгіме маған қатты ұнады ә, әкелеріміз айтқан әңгімеден біраз ә, өзіме керекті бір қызықты ә, нәрселерді алдым деп айтуыма болады бірден есіме түскені ыыы ә, тургеновтың ә, записки охотника деген ә, шығармасы есіме түсті ол да осындай жеке жеке Ә, тәмсілдерден құралады ғой жеке жеке әңгімелерден құралады әкелеріміз айтатын әңгіме өзінше бір сарын тудырды да кәдімгіше өйткені енді мүмкін бұрында да ішінара әр жазушыда немесе әрбір қалам ұстаған қаламгерде жазылып жүрген дүние шығар бірақ осы бір тұтас бір циклге айналған кезде кәдімгіше ә, бір ә, арнайы бір сарын жаңағы ә, сіз айтып отырғандай мынау ә, маған бір қазақтың бір рухани дәстүрінің ә, ә, сол бізде осындай дүниелер бар еді деген нәрселерді ә, сіз айтқандай бір мысалдармен бір бір детальдермен мысалға анау ә, төлен әбдіктің әке деген ә, повесінде бір ә, ә, бұрыннан бұрын бір үйде баласы жоқ болып жүрген үйдің үйге бі, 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 дүниеге сәбі келген, де, ана бір дүниеге сәби келгенін естігенде анау қария жылап жібереді сол сияқты бір жаңағы ә, бір біздің ә, былай айтыла бермейтін ә, тек былай ыыы ә, халықтың ыыы ә, рухани шежіресінде бар дүниелерді осы ырысбек ә, жақсы көрсете білген ғой деп ойлаймын қазақ әдебиетіне жыраулардың бір дәстүрін жазба әдебиетінде жаңғыртып жүрген бір екі ақын бар өзі біреуі жәркен бөдеш кейінгілерден мен сені ыыы ойлайтынмын ал енді сенің ө, осылай поэзияда жақсы танылып жүріп бірден прозаға көшкеніңнің өзі жаңалық болды енді сенің жазған шығармаларыңдағыдай бір ө, ө, тілдің бояуымен көп кездестіре қоймаймын қазір мысалы үшін итке қос артқандай деп айтады енді баяғыда естігенбіз ғой бар нәрсе бар жоқ нәрсе емес бар нәрсе а бірақ қазір жазушылар қолданбайды ы мысалы үшін кімде Ө, жүр итке қос етіп деп бір әдемі сөз тіркесі жүр бала көтерген кезде қазір енді бір жарқ еткізіп айта салады ғой соны ішіне шикет бітті деп yeah, yeah. жазады ол да бір енді бір біздің тілмен мен дәстүріміздің өзінің бір тамырлас екенін көрсетіп отыр сонымен бірге кежімденгенде деген сөзді қолданады мал сұл дегенді мен бұрын кездестірген жоқпын біздің біздің ауылда мал сұл бірақ келіп тұр егер бұл келмей тұр ойдан қолдан сөз жасады десек біз бірден айтатын едік бұл мал сұл деген бұл образ көз алдымызға елестеп отырған жоқ деп а бұл енді ыыы сіздің ауылда айтылатыны рас демек біздің әдеби тілімізде бар бұл тек диалекті деуге болмайды деп сүрпет деп бізде мысалы үшін сүрленген етті ғой иә мысалы үшін сүрпет деп ал енді мына жерде айтады Ө, мына адамның сұрынан қорықты деген сүрпетінен қорықты деп айтады hmm. ана түбі ә, қайда жатыр енді іздей берсек мына кітаптың ішінде ә, сондай бір тілдің бояуы көп екен ал енді ол тілдің бояуы солай ә, біздің ә, өзіміздің ә, қазақы тілдің байлығын жеткізіп отырған шығармадан әрине біз дәстүрімізге байланысты көптеген ә, біздің ұмытылып бара жатқан салттарымызды ыыы ә, дәстүрлерімізді көреміз иә осы тұрғыдан келген кезде ә, мен болат ә, саған қояйын деп отырғаным ыыы ә, мысалы үшін бұл шығарманы бұл автор эсселер деп жазады мхыы ә, жанр жағынан алсаң шынымен де бір эсселерге келеді бір Үм. дәстүрімізге салтымызға Үм. бірақ маған бір әдеби жағы кішкене басымдау сияқты көрінді бір жекелеген кішкене образдар жасайды осының жанырлы жағына мән беріп көрдің ба? Ә, біздің ә, проза алғаш өзі кештуды ә, кеш туды ғой қанша дегенмен салыстырмалы түрде кеш туды бірақ әбіш кекілбаев айтқандай ә, тез есейген дейді де жаңағы кеш туып тез есейген деп тез есейді жиырмасыншы ғасырдың басында сосын бізде көбіне біз орыс әдебиетінің мынау ы ә, батыс европаның сол кезде классикалық дәстүріне қарадық әңгіме дедік повесть дедік роман дедік та да? басқа жанр әдеби, әдеби, әдеби жанр жоқ ә. сол үшін енді ырысбекте мүмкін ә, бұл несіне ә, енді басы бүтін әңгіме деп әңгімелер деуге ә, кішкене ә, автор ретінде енді жаңа ә, жазушы ретінде ә. сәл ыңғайсызданған болар бұның этикалық жағынан ә. бәлкім сол себепті эссе деп атаған болар ә, мысалы рысбектің ақындығын айтып жатырсыз иә yeah. өзі бізде ә, мысалы мағжан ә, ақын Ee, бірақ жаңағы шолпанның күнәсін жазды иә жұмекен нәжімеденов проза жазды тіпті мына іі жазды иә даңқ пен дақпыртты жазды қазір мысалы есенғали раушанов жазды проза иә бірақ осы мәселе тұрғысынан ойланған кезде мен мынаны ойладым бұл жаңағы поэзияда да прозада да қалам тербеген адамның табиғаты қайсына жақын деген нәрсе менің ойымша ә, рысбектің табиғаты қанша дегенмен прозаға жақын сияқты поэзия енді ол бір жанр ғой бөлек ен ді yeah. ол дұрыс түсінеміз ал енді прозада бәрібір бір, -бір сүйек болу керек та да? mm -hmm. шығарманың бір сүйегі болу керек mm -hmm. әйтпесе ол бір мөлдір мұң болмаса mm -hmm. суреттеме деген сияқты mm -hmm. ал енді мына ыыы ә, рысбектің мынау әкелеріміз айтатын әңгімелерінде ыыы ә, прозаға кәдімгі қара сөзге кішкене тереңдеп бойлаған иә yeah. кейде ішін қарап отырып Ә, кейбір ө, әттен әттең мына бір кішкентай эпизодты дамытып бір үлкен көркем шығармаға айналдырып жіберуге болады екен ғой деп ойлайсың бұл енді ақындығынан келген нәрсе болу керек әр өмірден де көрген шығар мысалы үшін бір ә, кейіпкер ыыы ә, тырналар ұшып бара ауылда мылтығының масасын басып жіберді дейді иә yeah сонда ана бір тырнақ құлаған кезде басқа тырналардың барлығы үстіне жүйме жүйме болып бағана қатары бұзылып құстар улап шулап содан ауылдағылардың барлығы көшеге шығып бағанағы ол бір үлкен оқиға болып әйтеуір құстарды аман есен шығарып салды дейді қандай әдемі көрініс иә осы жерде де бағанағы тіліне байланысты мен бағана айтайын деп отырмын бағанағы мылтығының масаын баға массасын басып жіберді дейді бізде айтыла қоймайды содан кейін ана ыы мылтықтың таңдайында бір оқ тұр дейді де. әдемі ғой ә, әдемі иә ал мына жерде бір әдемі бір эпизод бар екен Бағанаға бағанағы әкесінің досы ғой ә, ә, әкем құстарды жақсы көретін еді деп айтады ішінде yeah. әкесінің досы ғой бағанағы біреу малын іздеп келеді сөйтсе анау малды сол ұрланған малды сойып жатады иә yeah. ұрланған малды сойып жатқанда анау келе салып көреді да, бәкісін ала салып ә, бағана қынабынан бірге сойысып кетеді ана өзі біледі ананың өзінің мал екенін біліп тұр анау еніне қарап ал ана малды ұрлап келген адам сол ана өзінің малы екенін ананың біліп тұрғанын біліп тұр анау бір қандай әдемі бір деталь иә содан әлгі екеулеп малды сояды содан кейін қазанға салады бірге отырып жейді бәкісін шығарып піскен етті турайды қонады ана үйге таңертең үндемей аттанып кетеді ешқандай әңгіме жоқ менің малымды ұрлапсың деп дауласу жанжалдасу жоқ бір бір дәстүрде бар нәрсе сияқты бір нағашылы жиенді адамдардың бір ііі ә, бір енші алған сияқты нәрсе содан анау қатты ойланады қатты ойға батады ойланады да ананың артынан бір жорғасын жөнелтіп жібереді не қандай әдемі дәстүрлер <laughs> осылардың барлығы тәмсілдер ғой hmm. құлағыңызға so, сыбырлайыншы деген әңгімеде хат келеді ғой жеңгесінен соны ана хатты бағана бәрінің халын сұрап келеді аяғында әпкесі ғой иә yeah, yeah. жеңгесіне құлағыңызға сыбырлайыншы деп шешесіне келіп тұрған хат қой құлағыңызға сыбырлайыншы дейді болды басқа ешқандай wow. әңгіме жоқ иә yeah, yeah, yeah. соны автор салыстырады yeah автобуста кетіп бара жатсам дейді ыыы ә, біреу телефоны көтеріп қазір адамнан адам жаралу оңай емес құтты болсын деп бағанағы бүкіл автобусты дүрліктіріп сүйінші сұрағандай болыпжатыр дейді біздің қазір мына рухани болмысымыздың қалай кедейленіп бара жатқаны иә мүмкін ғылыми техникалық жағынан біз түрлі жетістіктерге жетіп жатқан шығармыз ыыы ғылым мен техниканың тілін біліп жатқан шығармыз ал бірақ өзіміздің рухани жан дүниеміздегі кедейленіп бара жатқан осындай бір жайттарды әдемі береді екен мынандай әңгімелердің барлығы өте қызық әңгімелер ғой осының барлығын шынымен де бір адамның әңгімелеп беруімен алдың ба жаңағы енді әкелеріміз айтатын әңгімеге поэзия жаздық өлең жаздық қой енді содан бастап айта кетейін енді қазақ әдебиетіне жаңа әкелеріміз айтатын әңгіме деп алғаш жаңағы иә бай ағамыздың тапсырмасымен шықты ғой соны ол кісі жақсы қабылдады бұны екіншісін жаздым енді жақсы қабылдаған соң өзі сол кезде жаңағы газеттің үш мың үш қазақ әдебиеті газетінің үш мың үш жүз отыз үшінші номері болды да сол нөмірге тура келді соны әрбір журналистке тапсырды ол кісі жақсырақ бір оқылатын материал жазды сосын бұл баяғыдан есте жүретін әңгімелер ғой соны жаздық ел жақсы қабылдады ол кісі де жақсы несін айтты екінші үшіншісін жазып болған кезде ол кісі айтты бұл енді расул несі бар ғой менің дағыстаным иә сол секілді бұл осылай жинап жүрсең жақсы бір оқылымды дүние болады деп сосын ол маған шабыт берді сонымен поэзияны қоя тұрып сол осындай жинап ы бұрынғы ауылда болған осындай жаңағы қазақы әңгімелер болған оқиғалардың бәрін еске түсіріп соын ауыл жаққа барғанда ақсақалдардан сұрап кейбір әңгімелерді ммсн өзіміз ұмытып қалған дүниелерді сол қайтадан жаңғыртып деген секілді осындай бір шағын бір кітапша болып жиналды ыыы ә, сонымен ә, кітап қылып шығардық жазушылардың жазған шығармалары көбі саусақтан сорып отырып жазады ғой саусақ сорып отырып аспаннан алып жазады мхм ал өмірден алып жазу жоқ ие болады бізде сосын қалыптасқан бір дүние бар ғой мысалға мынау әдеби таза әдеби шығарма дүние ал мынау жаңағы жалпы халыққа бұқараға арналған халықтық дүние деген сияқты и жалпы халықтық дүниеде бізде бұқаралық мүмкін бұқаралық әдебиеттің дамымағаннан шығар ол бәлкім өйткені мысалға мысалға батыста я болмаса ресейде немесе жапондарда басқасында жаңағы бұқаралық көпшілік қолды бізде көпшілік қолды оқылатын дүниені менсінбейді ғой әдеби орта менсінбейді әкелеріміз айтатын әңгіме үш рет басылды өйткені ел көп оқыды қайта қайта басты үш рет нетті а бізде ол әдеби ортада ондай дүние міне осы көрдің ба мына біздің әдебиетімізде өмірлік материалдардың азайып кеткеніне көрдіңз ба өмірлік материал жоқ а бағанағындай бір сезімге ғана құрып жазу бір адам сенгісіз оқиғаларды тауып алып жазу міне сол оқырмандарды мезетіп жіберді а оған қарағанда мына нақты өмірге бүгінгі өмір кешегі күннің мысалдары деген сияқты қызық қой әрбір әңгімесін жеке жеке мазмұнын айтып бергім келіп отыр оқырманға себебі қызық та өзім қызыққаннан кейін мына құрал деген бала бар өзі бір көрші ауылда тұрады ыыы бір енді қыстауда тұрады иә содан ыыы ол әлгі мектебі жоқ қой енді мектеп мына ауылға келіп оқиды күнде бір үйге қона салады мына қазақтың кеңдігі даұрсодан кейін ол кішкентай бала иә бірақ соны бір үйлер кәдімгідей күтіп отырады иә yeah. ана бала бүгін біздің үйге қонатын шығар деп қонбай кетсе өкпелейді yeah. сөйтіп ана бала туысқан да yeah, yeah. емес иә иә әр үйге бір қонып жүріп сабағын оқып бір yeah. күні ыыы бағанағы әңгімешінің үйіне келіп қонады ғой әңгімеші yeah. баланың үйіне келіп содан боран соғып тұрады қар күн суық таудың іші үйде ет асуы тұр де иә ет асулы тұр иісі сүрдің иісі бұрқырап ол бала келгенде ет асады әуел ауылдың адамдарының барлығы ше иә содан бір уақытта ана бала атып тұрады да мен үйге кетуім керек дейді оған ана шешесі жапар болады әңгімешінің шешесі мына боранда қайда барасың адасып кетесің қасқыр қалып кетеді бес алты километр жер иә бес алты километр жер анау ештеңкеге көнбейді шыр шыр етіп бағанағы көнбей кетіп қалады соы бала екі баласын қосып жібереді Ағалының екеуін шығарып салыңдар деп біраз анау жаны қалмайды ана бала қашан ертесіне сабаққа келгенше бұлардың жаны қалмайды бұл не болды деп боран қасқар мысалы үшін сондай жерде содан ақырын сұрайды ғой келгеннен кейін бұл не болды деп сөйтсе балаға сыбырлап айтады ғой мен ана ыыы үйден шыққанда шешем іш киімді тұрсийімді жуып қойып еді содан кетерде киюді ұмытып кетіппін мына жерде сендердің үйлеріңе қалай қонамын енід былай қарасаң бала а бірақ үлкен адамның мінезі бір дархан мәрт адамның мінезі оқып отырып ойлайсың әттең осы баланың осы мінезі сол үлкейген кезінде де сақталса екен деп Респектің мына әкелеріміз айтатын әңгімесі оқитын шығарма кең оқырманға насихаттайтын шығарма бір бір ыыы заманның уақыттың бір бедері сияқты бағанағы кімді айтып отырмыз ғой айтып отырмыз ғой записки охотника сол ыыы туралы жазған кезде бір сыншы айтады бұл ыы тұргеновтің ерекшелігі дейді ол бағанағы шаруалардың өмірін жаза отырып аңшының көзімен солардың өміріндегі бір белгіні тауып алатын дейді сол белгі арқылы аналардың өмірін ашатын дейді тағдырын көрсететін дейді сосын сонымен бірге ыыы ә, крепостнойлық ә, заңға өзінің наразылығын қарсылығын білдіретін еді дейді міне жерде де ә, қарасаңыз ә, адамдардың ыыы ә, бағанағы біз қанша рухани десек те де, иә қанша адамдардың біз дәстүріміз салтымыз соны жазып отыр десек те де, адамдардың өзінің Ө, принциптерін көрсетіп отыр мына біздің ұлттың ә, басындағы ә, осындай бір біздің ұлттық ұстанымдарды иә бір қағидаттарымызды дәстүрлерімізді бір әдемі мысалдармен берген екен осы жағынан кел келген кезде болат сенің қосарың болмаса осы бір рысбек дәбейдің шығармаларының ішіндегі бір ең көзге түсетін туындысы осы ғой деп мен ойлаймын басылды мың тираждан yeah, yeah. тираж Hmm. және мен жаңағы осы проза жазып сатылуы жақсы е, болды ма Сатылым са, сатылым жақсы болды hmm. оның несін білемін uh -huh. ә, газеттер күні бүгін жаңағы uh -huh. діни газет болсын басқалар болсын осындай маған жазып берсең бізге гонорар uh -huh. төлеп тұр әлі сұраныс бар yeah. бірау, бірір, бірақ енді мен оны бір нашар деп те ойламаймын бірақ енді басқаша қазіргі енді бірақ біздің рысбек басқа ыыы принципке көшіпті кәдімгі әдебиеттің теориясымен қаруланған әлем әдебиетін оқыған ыыы ә, көптеген бүгінгі біздің әдебиеттің теориясына қатысты пікірлердің бәрін жадына тоқыған соның негізінде қазір жаңа шығармалар ұм. жазып жатыр былайша айтқанда жаңа тынысы ашылды ә, ө, осыған байланысты бүгінгі талдауымызға мен жарғанатты әдейі таңдап алып осы хабарымыздың басына басында айтқанымдай енді жарғанаттың біраз өмірін біраз ө... ә... ыыы табиғатын біраз зерттедің ғой деймін <Өғу> <гарқан> иә <falling> осы <XD> әңгімені шағын әңгіме ғой осыны жазу барысында жарғанаттың қандай құс енді бұрыннан белгілі ғой бұл өзі анау жаралымы баяғы динозавр дәуірлерінен қалған деп те айтылады енді бұл туралы аңыз көп өзі бір қорқыныш бір жауыздықтың символы киноларда да сондай ғой шетелде де сондай бізде де сондай бір сондай құс қой әңгімесіне көркем әңгімесіне жарғанаттың суретін береді жарғанаттың суретін бергенде біз көріп жүрген сурет емес өзің айтшы иә несі жоқ иә қанаты құлағы жоқ құлағы жоқ құлағы жоқ yeah. оның өзі бір мықты батыстың бір суретшісінің yeah. жарғанат туралы салған несі м uh -huh. енді бұның жаңағы ұясы ақша болады екен uh -huh. деп енді мына қырғыздар да сөйткен тау кезіп тасасып кеткен қазақтар да сөйткен енді оның ұясы ішінде жаңағы сұйықтық болады екен оның жаңағы пәленпай ақша болады екен деп енді былай біреулердің жасаған бір yeah. несі ғой yeah. енді аңыз абсаналар иә сол бойынша бір жағы халықтың енді мен түсіндім бұл ө, негізінде бір шығарманың магиялық бір сипаты ма сондай нәрсе yeah. өз ға, қызықтыру үшін әңгіме бұл ә, мынау тез байығысы келетін қазақтар туралы yeah. да аяқ астынан байысыңиә yeah. yeah. біздің болмысымыздағы бар нәрсе дейсің ғой бар нәрсе жас балалар қазір тез байысам дейді да оларға мысалға жаңағы бір жүз мың теңгелік жұмыс содан бастап біртіндеп баяғы мынау Abi elde мүмкін бәлкім біздің ә, психологиямыз мүмкін анау советтік кезден қалған сондай бір психология шығар и yeah. осыған қанағат әрбір жасына қарай біліміне қарай сеқған yeah, деген тап, әңгіме жаз <laughs> <қырған laughs> <қырған қырған laughs> қазір, қазір, қазір міне жастардың ішінде uh -huh. жұмыс істегісі келмейді uh -huh. аяқ астынан бір не, не салсам биржадан ыы ә, ұта салсам аспаннан ақша құлап түссе uh -huh. бір жерден бір акция нетіп алсам я uh болмаса -huh. бір жерден бір миллиондар тауып алсам деген сияқты бір осындай бір міне әңгіме меніңше негізінде осындай осы бағыттағы әңгіме сияқты әңгіменің сюжеті бір ауыз yeah. сөзбен айтқанда мынандай ғой ә, бағана үңгірдің ішінде жарғанат бар иә yeah. сол жарғанаттардың бір сұйықтығы бар yeah. бір жерге бір жабысып тұратын иә yeah. сол сұйықтықты қырып алсаң иә yeah. ұясының ішінде соны тауып соны қырып алып сататын болсаң ол қырған ақша иә yeah. міне бәрі соған еленеді yeah. ғой бірақ әңгіме ә, басқаша басталады бір yeah. жатақхана иә yeah? иә yeah, сол yeah. коммуналды so, бір пәтер сияқты жатақхана ғой иә иә сонда әңгіменің басталған кезінде бұл бір ә, жазушының бір сюжетті берудегі бір әдіс тәсілдері ғой композициялық құрылысы деп айтуға болады иә yeah, yeah. бір екі ә, жігіт сөйлесіп отырады алдарында сыра бар сырадан оттап қояды mm -hmm. біреу бірін айтады сен шынымен кетесің ба дейді иә мен кетемін дейді темекісін шегеді балконға шығып келеді Сонда әңгімелесіп отырады да иә мен кетемін енді болы бел ба дейді ол бекер әңгіме шығар дейді жоқ yeah. бекер емес дейді сол кезде көрші бөлмеде ерлі зайыпты адамдар ыы соғысып жатады иә yeah. бір уақытта олар тына қалады mm -hmm. содан кейін анау біреу біреуін айтады мына жазасын берді ғой деймін міне тойдырды yeah. ғой деймін анау тынышталып қалды деп ана әйел сөйтіп айтады иә mm -hmm. оны мен бекер айтып отырған жоқпын yeah. аяғында yeah. тура осы деталь қайталанады аяғында yeah. ауылға барады ауылға барады да та бір танысының үйіне барады ол танысы жай таныс емес mm -hmm. жазушы мына кейіпкерді таңдауда өзі бір ерекшелігі болу керек екенін мен осыдан байқадым ол yeah. бір жай кейіпкерді таңдай салып бір бір үйге барып түсе салып ол yeah. ә, бағана бағанағы адамдармен әңгімелесіп иә ол жерде солай өңгір әні деп айта салса ә, бола береді ғой иә yeah. бірақ бұл жерде бұл ана күтіп алған кейіпкерге ерекше мән беріп отыр yeah. анау кейіпкер бұны күтіп алады да ауылға келмей кеткеніңе көп болып еді деп ана жарқанаттың әңгімесі шыққанда е білемін оған келіп жатқандар бар ғой дейді жүр мен саған көрсетейін деп түпкі бөлмені ашады бір бір тылсым сыры бар бір мистиканың бетін ашқан сияқты да бір қабырғадағы кітаптарды көрсетеді соның ішінен барып бір кітапты алады кітапты алады да ішінен алып бағанағы жарғанат туралы оқи бастайды Бұл мына туралы аңыз тәмсіл иә бағанаы суреттер бар иә yeah, суреттерді көрсетеді yeah ыыы жарғанаттың жалпы қалай жаратылғанын yeah. туралы yeah. аңызды айтады иә халыққа yeah. белгілі аңыз yeah, бірақ емес бірақ yeah, yeah. yeah, yeah. ә, әдемі береді соның бәрін айтқан ана кейіпкер жұмбақ күйінше қалады мхм mm -hmm. бір мистиканы өзінің бойына жасырып өзінің бағанағы бөлмесіне кітабында жасырып сол көйінше жұмбақ қалады содан анау жігіт тұрады да ертесінде бағанағы үңгірге кетеді жалғыз өзі барып үңгірге кіреді оның өзі де бір мистика бір қызықтырып әңгімелейді mm -hmm кәдімгі өзіміздің болмысымыздан қорқа бастайсың е мына да, біз қандай адам болғанбыз мына жаңа сен айтып отырған осындай қалпымызбен біз деген мына халпымызбен басқа адамдан адамнан басқа дүниенің барлығын жойып жіберетін халге жетіпті ғой деген бір ой идея туады сол әңгіменің енді айтпақ бір мазмұндық философиялық негізі де сол ғой бұл жерде басқаша бір жаңағы ә, символмен беру я иә болмаса бір аллегориялық бір астарлар жоқ ә, бұл жерде таза жаңағы ә, болмысымызды ашу оны және жаңағы ә, автор ә, ыыы ә, жай ғана сырт бақылаушы ретінде автор сырт бақылаушы ары қарай қатты кірісіп mm -hmm. кетпейді ә, өзі би өзі қожа болып бәрін шешіп тастамайды жай ғана бір детальдермен детальдермен mm -hmm. жаңағы қабырғаның ар жағында айғай шу шығып жатыр саған mm -hmm. сені іздеп жатыр телефонмен хабарласты жаңағы ыыы ә, полицияға тезірек хабарласшы сол көрші үйде бір әйел өліп қалыпты mm -hmm. деген сияқты бір жай жайсоааяқталады жай ғана детальдермен детальдермен өстіп суреттеп қана қоя салады қайтып келгеннен кейін бағанағы ыыы ә, радиодан хабар беріп ватыр осындай бір жатақханада бір әйелді өлтіріп кетті қазір полиция соны іздеп жатыр осы жерде бір жұмбақ бар ау ол құр жарғанақты өлтіріп отырған жоқ қой бағанағы біз символдық деген нәрсені бекер айтып отырған жоқ екенбіз иә солай ма біз шатасқан жоқпыз ба иә жаңағы ана кейіпкер туралы да айта кетейін алдымен жаңағы оқымысыз кейіп бар ғой ауылда иә осы жазатын кезде жалпы бізде енді ауыл десе бір қарабайыр тіршілікті айтамыз ғой әдетт ә баяда біздің ауылда өзіміздің ауылда болды біз кішірек кезімізде кішірек болғнд жасырақ ыыы тоқсаныншы жылдар ана шығанақ соғысы болды ғой амрикамен ирақтың иә солда әлемдік осы саяси жағдайлар бар бүкіл әлемдік басқа дүниелер бар сонда бақытбек деген бір жігіт бар бізден көп үлкен енді оқымайтын кітабы жоқ сол жазу барысында мен сол адамдар еске түсті маа осы біз неге ауылдың адамда бір қарабайыр оның ішінде бұрынғы адамдар кітапты жақсы оқыды ғой сіздер білесіздер бұрынғының адамдары солай ыыы сол жаңағы ауылдағы кісіні сол неге таңдадым hmm. енді соны оқыған кейбір жас жазушылардың айтқаны болды енді ауылда ондай зиялы адамдар болмайды ғой мына жер нанымсыз hmm -hmm. дейді де бірақ hmm -hmm. мен өзім нанамын ондай болған білемін әрбір ауылда сондай адамдар болды жаңағы әйелді басында көрді иә бірінші бөлімде екінші бөлімде жолға шықты үшінші бөлімде жаңа ұядан қайтып келді қар үңгірден келген кезде полиция звондады үйде қызығы оқырмандардың бәрінен кейбіреулерінен әуелі мынаның аяқ жағын жазсаң ана әйел не болды иә yeah. ыыы қалай болды деп қатып... сұрай бастады сұрай бастады да сон мен ойлаймын да ол жерде енді ол менің енді бір тәсілдерім болуы мүмкін да бірақ ол жердегі проблема ол емес қой бізде қызық та енді қарасаңыз жарғанат туралы емес бұл әңгіме егер менше талдаса бұл әңгіме жарғанат туралы емес енді әркімнің пікірі өзінде қалсын жарғанаттың мүлдем қатысы жоқ анау жарғанатты мекендейтін үңгірдің де бұл жерге түк те қатысы жоқ анау ер адам жігіт анау әйелді өлтірді mm -hmm. соны өлтірді ол өлтірген кезде өзі бір суық үңгірге үрейлі үңгірге кірді енді ол түрлі бір, түрл, бір себеппен өлтірді енді жоқшылықтан өлтірді таршылықтан өлтірді көрсеқұзарлықтан өлтірді азғандықтан өлтірді иә mm неше -hmm. yeah? түрлі қоғамның азғандығынан өлтірді деп бәріне жала жабуға болады mm -hmm. бірақ оның бәрін сырып тастайсың шындыққа шындықпен бетпе бет, -бет келген кезде әдебиетте кейіпкер біреуді өлтірді біреуді өлтірді де кәдімгі достоевскийдің кейіпкері сияқты ғой ол өлтірген кезде оның жан дүниесінде бір өзгеріс болмауы мүмкін емес ол өзінің жан дүниесінде өзгеріс болды да ол бір суық үңгірге кірді үрейлі үңгірге кірді ал енді сол үңгірден қалай шығу керек арғы жақ міне мәселе осыда ғой деп мен ойлаймын ол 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 жерде ыыы тәсіл дейміз жаңағы жұмбақ күйінде қалдыру әрине ол өте бір әдебиеттежаң жаңа бар нәрсе ғой бұрыннан mm -hmm. ол әрине өзіндік несін атқарып тұр ол жерде mm -hmm. оны жоққа шығаруға болмайды жаңағы басында көрінді yeah. жаңа соңында mm -hmm. ә, жаңағы белгісіз жаңа себептермен өлгені уақытпен бірге көп нәрсенің қалып қоятынын біз түсінбейміз ол көркем шығарма ғой ол көркем шығарманы біз он жылға арнап жазған жоқпыз жиырма жылға арнап жазған жоқпыз он жылдан кейін мына біздің айтып жүрген проблемамыз ешкім түсінбейтін нәрсе болуы мүмкін ешкімге керек жоқ нәрсе болуы мүмкін он жылдан кейін тіпті бес жылдан кейін де солай болып кетуі мүмкін біз білмейміз ғой ал енді біз соны ыыы ә, біз көркем шығармамыздың негізгі мақсат етіп алғымыз келеді кейде ал мен ойлаймын сөйтіп қателесетін болармыз деп ойлаймын ал одан да гөрі бағанағы мен айтып отырған жақтары кішкене тереңірек па деген әрине ондай енді адам енді жазып отқанда кей нәрселерді өзі аңғармайды ғой мүмкін ондай бір символикалық нәрселер адамдарды енді оның бір жағынан мен ол детал жаңа әйелдің өлімі бір жағы мына орындап тұр өзінің миссиясын меніңше бір кілті, yeah, кілті ғой и кілті өйткені yeah. өзім де солай жасадым yeah, yeah. ол бірдеңе түсінікті болса белгілі болса ол қызық болмай қалады әкелеріміз айтатын әңгімеде кейіпкер ретінде әңгімеші өзі қатысып отырады иә yeah, yeah. иә өзінің бір көзқарастарын береді пікірін таңа пікірін таңа yeah, yeah. айтады мынау енді қалай азып бара жатырмыз дейді кезінде бұлай еді ғой біз оны неге ұмыттық дейді а неге бұлай емес дейді мысалы үшінші автордың таңуы бар yeah. ал енді бағанағы жарғанатта мүлдем бас тартады сол стильнен hmm. мүлдем бас бұл yeah. да тәсіл ол да тәмсіл бірақ одан мүлдем бас тартады сен өі әдейі солай жаздың ба мысалы үшін бағана кейіпкерлерің өз бетінше жүр yeah. өз бетінше қимылы әрекеті ешқандай баға бермейсің мынау жаман мынау жақсы деп мен қойып отқан сұрағымның өзі кішкене қара дүрсіндеу болуы мүмкін бірақ мен көрерменге оқырманға түсінікті болу үшін айтыпватырмын осыған әдейі осылай жаздым ба хемнкейдің шал ә, мен теңіз болсын басқасы болсын бейтарап автор ы кейіпкерлері өз еркімен өмір сүреді Ө, және оған өзінің жеке көзқарасын ешқандай не менікі енді ыыы ә, практикалық тұрғыда жарғанат әсіресе соның алғашқы ә, бір аз да болса бір мысал деуге болады қоңыз роман тура сол стильде жазылды ешқандай бір жеке өзімнің бір көзқарастарым ыыы араласпайды ешқандай бейтарап өмір сүреді кейіпкерлер де сондай енді әкелеріміз айтатын әңгімені жаңағы есте деп қойғанымыз да сол ғой ол жерде мен жаңа ақсақалдардың әңгімесін айтып келе жатамын да соңында жаңа түйіндерді өзім айтып отырмын бұрын осындай едік былайша айтқанда мораль айтып кетемін қазір біз азып кеттік қой тозып кеттік қой деген секілді жарғанатта сырттай ғана бақылап отырғын келі иә бұл жерде менің енді оқиғаға жаңағы жазып ватқан дүниеме менің жеке көзқарасым қандай қатысы бар шынымен де ырысбек қанша дегенмен ол жаңағы дәстүрлі жазу ә, мынау дәстүрлі, ә, дәстүрлі реализм ә, толқынындағы жазушы ә, оқылады ә, ә, оқырманы бар қалыптасқан оқырманы бар жаңағы айтқан әкелеріміз айтқан әңгіме үш рет басылып шықты дегендей міне сондықтан ыыы ә, ары оқыла бер мәселе бізде енді тарау кітаптың ә, таралу ә, жүйесі әрі. қазір жоқ болып тұр демек жақсы ә, дүние оқылады mm -hmm. кітаптар шығып жатыр кітаптар сатылып жатыр ә, оқырманның пікірі де жүйеленіп ә, қалды ә, міне бағаннан бері қаншама қызықты сюжеттерді әңгімелеп отырмыз Бұлда да мына көрермендерге сіздерге қызықты болу керек кітап оқыңыздар ағайын